Шағын бизнес ірі компанияларға бір табан жақындай түсті. Бүгін субконтракт биржасында металлургия машина жасау орталығын құру туралы меморандумға қол қойылды. Бірыңғай аналитикалық орталық ірі бизнес төңірегінде шағын және орта кәсіпорындарды дамытуға серпін беруге тиіс. Сол арқылы мемлекеттік сатып алуларда отандық өндірістің үлесін арттыру жоспарда бар. Биржада жалпы сомасы 5 миллиард теңгеден асатын келісімшарттарға қол қойылды. Аталған меморандум ірі тау-кен металлургия саласында жұмыс істейтін кәсіпорындардың сұраныстарын жаңа өңдеу өнеркәсібінің тауарларындағы сұранысын жауып және осы мәселені отандық компаниялары осы жұмысқа қосылып бірыңғай ортақ өңдеу өнеркәсібін дамыту одан ары дамыту үшін қызмет ететін болады.